Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс 8-ші дәрісіміздің тақырыбы компьютерлік тораптардың аппараттық құралдары, физикалық және логикалық топология, бірлік ортасына қатынас құру әдістері. Дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар: компьютерлік желілердің аппараттық құралдары, кабельдік жүйенің рөлі, желілік адаптерлер, жергілікті желінің физикалық құрылымы, қайталағыштар мен концентраторлар, желінің логикалық құрылымы, көпірлер мен коммутаторлар. Жалпы есептеу желісінің бөлігі қазіргі таңда жергілікті желілерді құраумен оларды ғаламдық байланыс арқылы қосу үшін қолданылатын коммуникациялық құрылғылардың түрлерін қамтиды. Компьютерлер арасында желілік байланыстарды орнату үшін кабельдік жүйенің әр түрлері, желілік адаптерлер, концентраторлар, қайталағыштар, көпірлер, коммутаторлар және маршрутизаторлар қолданылады. Мына суретте сіздер желі бөлігін көріп отырсыздар. Мұнда қолданылатын маршрутизаторлар, концентраторлар, мост, коммутатор, сетевой адаптер, терминаторлар, бұлар туралы алдағы уақытта айтатын боламыз. Есептеу желілерінде жергілікті желілерді құрастыру үшін қазіргі таңда кабельдердің бірнеше түрлері қолданылады. Коаксиалды кабель, экрандалған және экрандалмаған, есулі жіппен, оптикалық талшықты кабель негізінде орнатылған, алыс емес қашықтыққа жіберу ортасының ең танымалы болып, экрандалмаған есулі жіп табылады. Және де ол барлық заманауи стандарттар мен жергілікті желілердің топологиясына қосылған. Сонымен қатар 100 мегабит секундқа дейінгі өткізгіштік қасиетін қамтиды. Оптикалық талшықты кабель жергілікті желілерді құрастыруда қолданылғанмен, осы ғаламдық желілердің магистральдерінің құрылуына қолданылады. Оптикалық талшықты кабель каналдың өте үлкен өткізгіштік қасиетін, сонымен қатар алыс қашықтыққа жеткізуге қамсыздандыра алады. Құрылымдалған кабельдік жүйе коммутациялық элементтер жиынтығы, яғни есептеу желілерінде оңай кеңейтетін тұрақты құрылымдарды құрастыруға мүмкіндік беретін бірлесе қолдану әдісі. Құрылымдық кабельдік жүйенің артықшылықтары оның универсалдылығы, яғни әмбебаптылығы. Жоспарланған ұйымдастыру бойынша құрылымдық кабель жүйе жергілікті есептеу желісінде компьютерлер мәліметтерді жіберу, желілік телефон желісін ұйымдастыру, видео ақпараттарды жіберу және де өрт қауіпсіздігі мен күзет жүйелерінің датчиктерінің сигналдарын жіберуге орта бола алады. Бұл бақылау, мониторинг пен шаруашылықтарды сонымен қатар тіршілік қамтамасыз ету жүйелерін басқару секілді көптеген процестерді автоматтандыруға мүмкіндік береді. Желілік адаптер мәліметтерді жіберу ортасымен қатынасатын басқа компьютерлермен тура немесе өзге коммутациялық қондырғылармен байланыстыратын компьютердің сыртқы құрылғысы. Бұл құрылғы сыртқы байланыс желілері бойынша белгілі бір электромагниттік сигналдармен берілген екілік деректермен берік алмасу шарттарын шешеді. Компьютердің кез келген контроллері секілді желілік адаптер операциялық жүйенің басқармасы бойынша жұмыс істейді. Және де желілік адаптер мен драйвер функцияларының таратылуы процесс кезінде өзгере алады. Алғашқы жергілікті желілерде коаксиалды кабель сегментін қамтитын желілік адаптер компьютерлер арасындағы әрекеттесу жүретін коммутациялық қондырғылардың шоғырын көрсететін.
жіберуші компьютердің желілік адаптері қабылдаушы компьютердің желілік адаптерімен тікелей кабель арқылы әрекеттесетін қазіргі жергілікті желілерге арналған стандарттар бойынша әрекеттесуші компьютерлердің желілік адаптеріне мәліметтер ағынын өз басқармасына алатын арнайы коммуникациялық қондырғылар орнатылады. Олар концентратор, мост, коммутатор, немесе маршрутизатор. Желілік адаптер әдетте мына функцияларды орындайды. Жіберілетін мәліметтерді белгілі формат кадры ретінде рәсімдеу. Кадр олардың арасында компьютерлердің белгілеу адресімен желілік адаптер станциясының тағайындалуы, желі бойынша жеткізілген мәліметтердің түпкі есебінің дұрыстығын қорытындылайтын кадрлары болатын бірнеше қызметтік жазықты қамтиды. Трансивер, яғни қабылдағыш жібергіш, кабельге шығатын желілік адаптердің бөлігі. Керекті трансферді таңдаудың орнына қабылдағыш жібергіштің шығысын анықтайтын өзге деректерді жіберу ортасымен бір ортаға арналған конвертерді қолдануға болады. Бір сегментті қарапайым желіні құрастыру үшін желілік адаптер мен кабельдің керекті түрі болғаны жеткілікті. Бірақ осындай қарапайым жағдайдың өзінде қосымша қондырғылар, сигнал қайталағыштары, кабельдік сегменттің максималды ұзындығының шектеуіне тойтарыс беру үшін жиі қолданылады. Қайталағыштардың негізгі функциясы атайтып тұрғандай, оның порттарының біріне түсетін басқа да порттарында немесе порттың келесі логикалық сақинасында сигнал оригиналдармен қатар түсетін сигналдарды қайталау. Қайталағыш сигналдарды электрлік сипаттамаларымен олардың үйлесімділігін арттырады және соның нәтижесі тым алыс орналасқан желілердегі станциялар арасындағы байланыс кабельдерінің ұзындығын өзгертуге мүмкіндік туады. Көппортты қайталағыш әдетте концентратор деп атайды. Бұл қондырғылар сигналдарды қайталау функциясымен қоса орталық қондырғыға компьютерлерді бір желіге біріктіру функциясына назар аударатынын айтып кеткеніміз үшін. Қазіргі заманауи желілік стандарттардың барлығында концентратор жеке компьютерлерді бір желіге біріктіретін желінің қажетті элементі болып есептеледі. Екі компьютердің немесе басқа да екі желілік қондырғыларды қосатын кабель бөліктерін физикалық сегменттер деп атайды. Осылайша жаңа физикалық сегменттерді қосуға қолданылатын концентраторлар мен қайталағыштар желінің физикалық құрамдастырылуының құралы болып табылады. Мына суретте сіздер концентратордың суретін көріп отырсыздар. Концентраторлар кабельдің жеке физикалық бөліктерінен ортақ мәліметтерді жіберу ортасын логикалық сегментті құрайды. Логикалық сегментті коллизий домен деп атайды. Себебі бір мезеттегі осы сегменттегі екі компьютердің деректерді жіберуі әртүрлі физикалық сегменттерге жататындықтан жіберуші ортаға кедергі пайда болады. Концентратор қандай да бір күрделі құрылымды құрамаса да, мысалы оларға иерархиялы байланыс әдісімен жалғанған барлық компьютерлер ортақ логикалық сегмент тудыратын кез келген әрекеттесуші компьютерлер жұбы толығымен басқа компьютерлердің деректерімен алмасу мүмкіндігіне кедергі тудырады. Мына суреттен сіздер концентратордың қолдану арқылы құрастырылған логикалық сегменттерін көріп отырсыздар. Жоғарыда айтып кеткендей,
Концентраторлардың негізгі функцияларының жаңа қосымшаларының пайда болуына қарамастан, ортақ бөлінетін, орта арқылы пакеттерді жіберу қолданыста қалады. Бірнеше компьютерлердің бірігіп ортақ бір кабельді белгілі бір уақыт аралығында интенсивті трафиктен қолданылуы желінің жұмысқа қабілеттілігінің төмендеуіне әкеліп соғады. Ортақ желі жіберіліп жатқан кадрлармен жұмысы қиындап, желіге рұқсат күтіп тұрған компьютерлер кезегі пайда болады. Бұл рұқсат беру алгоритміне қарамастан деректерді бөлмейтін жіберу ортасын қолданатын барлық технологияларға тән. Қабылдап таратқыштар желі жұмыс станциясының контроллерінің пакеттерін қабылдап, және оны желіге тарату қызметін атқарады. Қайталағыштар желідегі сигналдарды күшейтуге және қайта орнына келтіруге арналған құрылғы. Желідегі белгілі бір мөлшерде компьютерлердің жұмысы кезінде немесе жаңа қосымшалардың пайда болуы кезінде жіберуші ортаның қанығуы болады. Бұл оның жұмысында кідіріс болмайды. Соның нәтижесінде концентраторлар негізінде құрастырылған желілер керекті шектерге ұлғая алмайды. Бұл мәселе көпірлер, коммутаторлар және маршрутизаторлар арқылы желіні логикалық құрылымдау арқылы шешіле алады. Көпір және де оның жылдам жұмыс істейтін аналогы коммутатор бір ортақ деректерді жіберу ортасын логикалық сегменттерге бөледі. Логикалық сегмент бірнеше физикалық сегменттерді бір немесе бірнеше концентраторлармен біріктіру арқылы құрастырылады. Көпір мен коммутатордың айырмашылығына келетін болса, көпір уақыттың әрбір сәтінде порттардың бір жұбының арасындағы кадр жіберілуін жүзеге асырады, және коммутаторлар мен көптеген маршруттар арасында таңдау жүргізе алады. Маршрутизация кестесі компьютерлерден желілердің адрестерін санайды. Маршрутизация кестесі компьютерлермен желілердің адрестерін сақтайды, және коммутатор болса, бір уақытта өзінің барлық порттарының арасындағы деректермен алмасуын қамтамасыз етеді. Басқаша айтқанда, көпір кадрларды рет-ретімен жібереді, ал коммутатор параллельді түрде. Егер желіде бір-бірімен ақпарат алмасушы компьютерлер тобы болса, онда желінің логикалық сегменттерге бөлу желінің өнімділігін жоғарылатып отырады. Егер ондай топтар болмаса, онда желі коммутаторларды енгізу желінің өнімділігін төмендетуі ықтимал. Себебі бір сегменттен екінші сегментке пакет жіберу керектігі жайлы шешімдерді қабылдау үшін қосымша уақыт қажет болады. Желілік адаптер, қайталағыш, көпір, коммутаторлар мен маршрутизаторлардың айырмашылықтарын түсіну үшін олардың жұмыстарының OCI модельдерінің терминдерінде қарастырылған ең ұтымды әдіс болып табылады. Желілік адаптер физикалық және каналдық деңгейлерде жұмыс істейді. Көпірлер атқарылатын жұмыстың көбісін каналдық деңгейде жүзеге асырады. Ал маршрутизаторлар OCI моделінің желілік деңгейінде жұмыс істейді және кез келген протоколмен жұмыс жасайды. Қосымша ақпаратты қолдану арқасында маршрутизатор көпір коммутаторға қарағанда біраз пакеттер мен операцияларды орындай алады. Сондықтан маршрутизаторлардың жұмысына арналған бағдарламалық жасақтама үйдеуір үйдеуі болады. Шлюздер әртүрлі айырбастау протоколдары бар желі түрлерін біріктіруге арналған құрылғы.
сөздер желідегі протоколдарды қайта құруға арналған, яғни бір форматтағы хабарламаны басқа форматқа ауыстыруды, немесе кодтау жүйесінің басқа кодтау жүйесіне ауыстыруды қамтамасыз етеді. OCI моделінің кез келген деңгейінде жұмыс атқара алатын коммуникациялық құрылғылардың бірі шлюз. Шлюз хаттамалар трансляциясын орындайтын құрылғы. Шлюз әрекеттесуші желілер арасында орналасып, бір желден түсетін хаттарды екінші басқа форматтағы желіге жіберуші делдал ретінде жұмыс істейді. Шлюз қарапайым компьютерге орнатылған бағдарламалық құралдармен де мамандандырылған компьютер негізінде де жүзеге асырыла алады. Дәріс тақырыбының соңында осы тақырып бойынша бақылау сұрақтары келтірілген. Бірінші, компьютерлік желілердің аппараттық құралдарын атаңдар. Екінші, жергілікті желінің физикалық құрылымы, қайталағыштар мен концентраторлар. Үшінші, желінің логикалық құрылымы, көпірлер мен коммутаторлар туралы түсініктер беріңіздер. Және осы дәрістің соңында әдебиеттер тізімі келтірілген. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау, саламатта болыңыздар.